Елімізде зардап шеккендерге алғашқы көмек дұрыс берілмегендіктен көп жағдайда дәрігер келгенше науқастар көз жұмып кетіп жатады. Өйткені куәгерлер қансырап жатқандарға немесе жүрек талмасына шалдыққандарға қалай көмектесуді біле бермейді. Бүгін Астанада оқу клиникалық орталығы мамандары тілшілерге алғашқы жәрдемді сауатты көрсетуді үйретіп, шеберлік дәрісін өткізді. Статистикаға сүйенсек, жол көлік апатына ұшырағандар мен суға тұншығып қалғандарға алғашқы көмек сауатты көрсетілмегендіктен олардың 90% куәгерлердің алдында жан тапсырады екен. Мамандар зардап шеккен адамға жәрдем беруде тәртіпке бағыну керектігін айтады. Мәселен, ауа жетпей өлім аузында жатқан адамға ең алдымен жүрек тұсынан 30 рет басып, артынша аузымен дем беру керек. Шеберлік дәрісінде оқу қарапайым әдістің өзін журналистер бірден жасай алмай қиналды. Сүйсек кинодан көрген әдіс тәсілдер адам өмірін арашалауда жарамайды екен. Абыр-сабыр мен өлім аузында жатқан адамға құр тура ұмтылудан тұқпай да жоқ. Ережеге жүгінбесе жапа шегушілер көбеюі мүмкін дейді дәрігерлер. Сол үшін жұртты алғашқы көмек туралы дәріс алуға шақырады. Сондай жағдайдың куәгері болған кезде алғашқы көмекті қасында тұрған әрбір адам көмектесуі тиіс. Жүрек өкпе реанимациясын неғұрлым ерте бастаса, соғұрлым адамның өмірін де сақтап қала аласыздар, не болмаса ары қарайғы емделу нәтижесі де оңырақ болады.